Аймақтағы ағайынды толғандырған мәселелер мәжіліс депутаттарының назарында. Шығыстағы жұртты шекаралас аумақтар толғандырса, батысты тозығы жеткен тас жолдар мазалап отыр. Сайлаушылармен кездесіп, мұң мұқтажына тағы бір мәрте құлақ түрген депутаттардың өңірлерге жасаған сапар туралы келесі материалда. 40 жылдан бері Шымкентті жарықпен, жылумен қамтып отырған 3-ші энерго орталықтың жабдықтары 59%-ке тозған. Кешенді қысқа дайындауға 1 миллиард теңге қарастырылыпты. Бұл ақшаға турбогенератордың бірі жаңартылып, 3 жылу қазандығы жөнделеді. Бірақ осы ауқымды істі атқарушы мамандардың жағдайы мәз емес. Жұмысшылардың ең төменгі айлығы 150 мың теңге екен. Біз енді алдағы уақытта бұл мәселені мен өзім көтеретін боламын. Әрине 150 мың теңге қазіргі жағдайға өте енді қатты төмен болмаса да азық-түліктің қымбаттауына байланысты 150 мың теңге аз. Енді өздері де айтып отыр, жұмыс оңай емес. Бұл жерде жұмыс өте ауыр. Басшылармен біз жолғамыз, Астанаға барып бұл мәселені мен көтеремін. Айлық жөнінде болсын депутаттық сауалды жолдайтын боламыз. Ал оралдықтарды жол мәселесі толғандырып отыр. Өйткені өңірдегі тас жолдың 46% ғана қанағаттанарлық күйде. Партиялықтар енді осы көрсеткішті 76%-ке жеткізбек ниетте. Мысалы, қазір шұрық-тесік болған қала сыртындағы айналма жол жөнделіп жатыр. Ұзындығы 6 шақырымдық күре жолды кеңейтіп қайта салуға 4 миллиард теңге бөлініпті. Батыс Қазақстан облысының жолдары біздің еліміздің өлшемімен алған кезде сапасы жағынан өте төмендеп кеткен жолдары жаңағы өте нашар күйдегі облыстардың санатына кіреді. Тендер өткізген кезде шеттен келген компания келеді бір портфельмен бұл жаққа, бірақ ары қарай дәл осы жерде жұмыс істейтін компанияларды субподрядчик ретінде жалдайдыра бере береді. Бұл үлкен жүйеде кетіп жатқан қателік. Бұл енді заңнамамен реттелетін дүние. Ал шығысты шекаралас аумақтар мазалап отыр. Мысалы, Қытайлар өз жағын көркейтіп, қала салып жатса, шекараның бергі беті қаңырап жатыр. Бұл мәселе Аманат партиясының бағдарламасында қарастырылған. Тұрғындар ауылда тұрақтап қалу үшін ауылдық округтер ашу керек дейді депутаттар. Менің ойымша бұл өте орынды мәселе. Өйткені адамдар келіп, осы арада отырып, өзінің тіршілігін жасамаса, бұл жерде осы экономикалық сауда айналымын жасау мүмкін емес, біз енді осымен айналысатын боламыз. Және Қалбатау, Майқапшағай жолының әрине тауқыметі өте көп, 6 жыл болды, мердігер жолды әлі бітірген жоқ. Бұл мәселемен де біз осы жолды салу тезесі үшін мемлекеттік органдарға нақты тапсырма береміз. Ал Тараздағы Қызтоған ауылы еліміз тәуелсіздік алғалы бері суға жармапты. Тіршілік нәрінен тарыққан халықты сумен қамту мәселесі партияның сайлауалды бағдарламасына енгізіліп, қазір құрылыс басталған. Бір қуантатты, осы ауылға газ кіргізілген, электроэнергиясы бар. Енді қазір сол бір екі аптада ауыз сумен осы ауылды толық қамтамасыз ететін жаңа жоба іске асыватыр екен. Менің ойымша осы мемлекет тарапынан, мемлекет басшысынан, жаңа өзіміздің Аманат партиясынан осы халыққа жасалып жатқан қамқорлық деп ойлаймын. Партиялықтар бұл істі бақылауға алып, апта сайын тұрақты мониторинг жүргізіп келеді. Сонымен қатар сайлауалды бағдарлама бойынша биыл 5 елді мекенге ауыз су жүргізу жоспарланыпты. Айзада Төребекқызы, Берік Жұмабай, Ирина Якунина, Еркін Карин, Алтынбек Қабделов, Астана Таймс.